Әйелдердің жалақысы ерлерге қарағанда 48%-ке төмен. Басшылық қызметтегі азаматтар ондағы қыз келіншектерден көп еңбекақы алады. Әрбір үшінші тұрғын мамандықтарды ұлдың немесе қыздың жұмысы деп бөледі. Бұл еліміздегі гендерлік саясаттың әлі де қалыпқа келмегенін көрсетеді. Гендерлік теңдік рейтингінде Қазақстан 65-ші орында тұр. 50% мужчин. Сауалнамаға қатысқан ерлердің 80%-ы елімізде әйелдердің құқығы толық қорғалған деп санайды. Сондықтан әрі қарай жұмыс істеудің қажеті жоқ деп санайды. Бірақ біз бұл пікірмен келіспейміз. Статистикаға қарасақ, бізде ерлермен бірдей жұмыс істесе де олардан аз алатын қыздар да бар. Елімізде әрбір үшінші атана баласын ұрып тәрбиелейді. Тұрғындардың көбі таяқпен берілген тәлімнің жаманы жоқ деп санайды. Бірақ статистика мәз емес. Зорлық-зомбылық бойынша Қазақстан 169 елдің ішінде 25-ші орында. Ал тымыды мемлекеттер арасында көш бастайды. Әсіресе харасментке ұшырағандардың дені Шымкент қаласында тұрады. Әйелдердің құқықтары мен балалардың қауіпсіздігі туралы заң жобасы ол 5 бағытты қамтиды. Бірінші бағыт бұл барлық зорлық-зомбылыққа және құқық бұзушылық, тәртіп бұзушылықтарға жауапкершілікті күшейту. Баршаңызға белгілі, мемлекет басшысы 2020 жылдан бастап барлық бағдарламаларында жалпы қоғамдағы тұрмыстық зорлық-зомбылыққа байланысты жазаны күшейтуге қатысты тапсырмалар берді.